Ақтөбе облысында олимпиадаға бара жатқан екі оқушы мен мұғалім жол апатынан қаза болды. Облыстық полиция департаментінің мәліметінше қайғылы оқиға таңғы сағат 8:30 болған. Самара-Шымкент тас жолында оқушылар мінген Toyota Alphard автокөлігі мен Volvo жүк көлігі соқтығысқан. Машинада 14-16 жастағы 5 оқушы мен мұғалім болды. Олар республикалық пән олимпиадасының аудандық кезеңіне қатысуы тиіс еді. Қызылжар ауылдық округіне қарасты Жанспи ауылынан олимпиадаға 10 бала баруы тиіс болған. Бесеуін полиция жетекшілігімен басқа көлік алып кеткен дейді облыс әкімдігінің өкілдері. Ал апатқа ұшыраған мұғалім мен 5 оқушы Toyota Alphard маркалы автокөлікке отырған. Өкінішке орай көлік Ырғыздан 50 шақырым жердегі Құрылыс ауылының тұсына келгенде жол апатына ұшырады. 16 жастағы 2 оқушы мен жетекшісі сол жерде қаза тапты. Машина тізгінде балалардың бірінің ағасы болған көрінеді. Мамандарын айтуы бойынша, жүрде енді ауа райына байланысты, жайын мысалы айтқанда ауа райына байланысты, кейбір адамдар рұқсат етпеген. Бірақ рұқсат етпеген, ол екінші көлікпен жаңағы ағасының көлігімен жолға шыққан. Апаттан аман қалған 3 бала аудан орталығына жеткізілген. Дәрігерлер олардың жағдайын орташа ауыр деп бағалап отыр. Оқушылар жабық ми жарақатын алған. Қазіргі 3 баланың жағдайы да орташа ауырлықта. Қазіргі уақытта жарақат алған балалар бойынша облыстық санитарлық авиация мамандарымен телемедицина өткізіліп, келесі емдеу бақылау тактикасын шешетін боламыз. Аталмыш іс бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Арнайы комиссия құрылды. Көлік апатының себебі анықталып жатыр. Бұл дерек бойынша қазіргі таңда Қазақстан Республикасының 345 бабының іс қозғалды. 4-ші бөлімімен, яғни бұл екі және одан да көп адамдардың өліміне әкеліп соқтырған жол көлік оқиғасы. Және де екінші қылмыстық іс қозғалды бізде. Бұл, яғни Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 141 бабы бойынша, яғни айтып өтейін, балалардың өмірі мен денсаулығының қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөніндегі міндеттерді тиісінше орындамаған үшін. Бұл қылмыстық іс аясында қазір жауапты тұлғалардың жауапкершіліктері қаралады. Көлік тізгіндеген жүргізуші қамауға алынды. Бұл жағдайға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Айсәуле Сезбек, Бақыт Рахметова, Астана Таймс.